Былтыр Финляндия халықаралық индекстер бойынша тиімді басқару үлгісі қалыптасқан тұрақты әрі қауіпсіз елдердің алдыңғы шоғырынан көрінді. Олар тәуелсіздік алғанына бір ғасыр өткенде осындай жетістікке жетті. Осыдан 150 жыл бұрын Батыс Еуропадағы зұлмат аштықтан Финляндияда 250 мыңдай адам қырылды. Осыған қарап, финдер 1,5 ғасырдың ішінде біраз белесті бағындырды деп айтуға болады, дейді Гардианның Хельсинкидегі меншікті тілшісі Джон Хенли. Автор финдердің бұл жетістікке жетуі кездей соқтық емес деген пікірде. Финляндияның 2000-2012 жылдар аралығындағы президенті Тарья Халанен мұның құпиясын географиялық ерекшеліктермен байланыстырады. Қытымыр ауарайы мен жердің шалғайлығы салдарынан тұрғындарға біраз еңбектенуге тура келеді. Дегенмен фин қоғамында иерархия болған емес. Мысалы, бір көшеде қасыңызда келе жатқан адамның шіріген бай болуы, әрі оның дәулетті екендігін білмей кетуі мүмкін. Ұлттық іштарлық күні деп аталып кеткен күндері 10 мың ірі салық төлеушілердің қанша салық төлегенін білуге болады деп жазады автор. 1986 жылы құрылған ұлттық білім беру жүйесі бүгінде әлем бойынша үздіктердің қатарында. Тау-кен және орман шаруашылығы саласы ондаған жыл бойы елдің атын шығарды. Кейін бұл міндетті Nokia атқарды. Қазір жан басына шаққанда стартаптардың саны бойынша Финляндия тек кремний алқабына ғана есе жібереді. Антарктидадан 1,5 миллионға тарта Аделей пингвиндерінің колониясы табылды. Мамандар осыдан 4 жыл бұрын ғарыштан түсірілген суреттерден теңіз құстарының саңғырығын байқаған. Ғалымдар мұндай көлемдегі қалдықты пингвиндердің үлкен шоғыры ғана қалдырады деген ұйғарымға келіпті. Осыдан кейін экспедиция жасақтап аралға аттандырады. Бірақ зерттеушілер командасы архипелагты қоршаған алып мұз сынықтарынан әріге аса алмапты. Алайда дронның көмегімен пингвиндердің тіршілік етер мекенінің картасы түзіліп, шамамен 1,5 миллион жануар бар деген тұжырым жасаған. Ғалымдар осы жаңалықты ашқанға дейін бұл аралда 200-300 мыңдай Аделей пингвиндері бар делініп келді. Жер астындағы тіршілік. Оңтүстік Тунистегі Джебель-Дахар аймағының тұрғындары үңгірден салынған үйлерді мекендей. Бұл баспаналардың троглодиттер мекені деген атауы бар. Рейтер агенттігінің фотографы Зохра Бесемра осындай ерекше үйлер жаздың аптап ыстығы мен құмның қытымыр табиғатынан қорғайтынын баяндайды. Джебель-Дахар аймағында 1977 жылы Star Wars фильмі түсірілді. Осыдан кейін бұл аймақ кеңінен танылды. Осы картинадағы Скайуокердің баспанасы болған үңгір кейін қонақ үйге айналдырылыпты. Рейтердің жазуынша, қазір осындай жерасты үйлерін қолдану азайған. Олардың кейбірі тұруға жарамсыз болып бүлінген. Ауылдардың саны азайып келеді. Осындай үйлерде тұратын отбасылар әлі күнге жерге тәуелді екендігін айтады. Осының әсерінен олар басқа жаққа қоныстануға асығар емес деп жазады автор. Әр елдің асы басқа. Бұл туралы Хельсинкин Санамат басылымының тілшісі Пекка Хакаланың мақаласынан оқи аласыздар. Ұлыбританияда 60 миллионнан астам адам тұрады. Әрі олардың кешкі асы да түрліше болып келеді. Дегенмен мармайт, тұзды пастасы қосылған тост британдықтардың сүйікті дәмі. Аштық сығындысынан алынатын бұл қара шырыш сырт көзге сұрықсыз көрінгенмен британдықтардың бәрі де дәл осы мармайт десе өліп өшеді деп жазады журналист. Ал ақштағылар үшін ұйқыға бас қоярда тамақ шу жат нәрсе. Дегенмен олар тәуліктің өзге мезгілдерінде ішіп жей береді. Ірімшік қосылған бейгл америкалықтардың сүйіктасы. Аздап шикі болып келетін бейгл тоқашы шығыс жағалау тұрғындарының дәстүрлі деликатесі. Бұл дәмді ең алдымен Польшадағы еврейлер геттосындағылар пісіріп бастаған, кейін ақшқа қоныс аударған азаматтар арқылы Америкаға тарайды деп жазады автор. Ал швед отбасылары кешкі асты ішкен соң кей кезде кешкі кофе қайнатады. Сондай-ақ олар ірімшік қосылған бутербродқа құмар. Ас қорыту үшін қатықты қанағат қылатындар да бар екен. Ал ресейліктердің кешкі дастарханы жұпыны болып келеді. Олар ет қосылған картоп пен қарақұмық немесе тауық еті қосылған күрішті жейді. Ал маңызды сусын саналатын шайға бал қосып ішеді деп жазады автор.